аллилуйя қош келдіңіздер тағы да құдай сіздерді сүйеді эфирде жаңағы ютубтан қарап отырған бауырластар құдай сіздерді сүйеді құдай сіздермен бірге алыста болса да біз біргеміз сіздерді көрмесек те сіздер бізді көріп тұрсыздар сондықтан алматыдан сіздерге дұғай сәлем аумин дауыс шығарып қояйықшы дұғай сәлем еврлерге арналған хат төртінші тарау он екінші аятты оқийық себебі құдайдың сөзі тірі әсері де күшті ол екі жүзді семсердің да өткір құдайдың сөзі бойымызға терең еніп жан мен рухты айырып буын мен жұлынға жеткен іспетті жүрегіміздің түкпіріндегі ой ниетімізді де бағалайды аумин бұл құдайдың сөзі ол жұмысы сол ол кәдімгідей ыы ә, бойымызға кіреді жан мен рухты айырады буын жұлынға жетеді жүрегіміздегі түкпіріндегі ой ниеттерімізді ойларымызды ә, бағалап әшкерлеп, үйретеді сондықтан о бүгінгі сөз ә, сол құдайдың сөзіне байланысты сол ойға байланысты ә, қазір сіздер білесіздер ғой қазір құдайдың келі рухы жұмыс істеп жатыр ә, осы бүкіл жер бетінде оны ә, ә, көретін сезетін адамдар көріп жатыр айтып жатыр негізінде егер сіздер маған сенсеңіздер ешнәрсе болмай жатқан сияқты бірақ мен соны қазір кішкене сезіп жатырмын өйткені күйел рух қазір қатты жұмыс істеп жатыр біздің ә, жер бетінде қауымдарда әрбір адамның жүрегінде әрбір адамның адам жүрегінде өйткені әрбір адам ке кітапта жазылған иса мәсіктің алдында ә, не береді есеп береді әрбір адам әрбір сенуші иә әрбір адам сондықтан мен сіздерге айтып жатырмын осы біздің қуаныш қауым ол қазір осы келрух туралы көп ойлануымыз керек кел кітапты оқысаңыздар келірутың деген сөзді тауып алыңыздар да соны зерттеңіздер және ма өздеріңізде өйткені бір бір предметке көз салсаңыздар міндетті түрде сол ашылады келі рухты қажет сондықтан мен қазір маған құдай ашып жатқан сөз ол келірухпен қарым қатынас келдірухты танып білу келі рухпен бірге қызмет ету келі рухтың жетелеуінде болу келі рухтың еркін орындау кейі рухтың ой ниетін түсіну келі руққа мойынсұну келі рухтың тілін алу келі бағышталу келі кейліңді демалу келі ұрықпен іс айту барлығы келі рухпен сондықтан римтіктере арналған хат сегізінші тарау оқимыз Үм... мен оқиын иә енді иса мәсіхпен тығыз байланыстағы адамдарға құдай жазалау үкімін шығармайды олар өздерінің ескі күнәһар болмысының емес құдайдың кел рухының қалауына сай өмір сүреді себебі иса мәсіхпен тығыз байланыстырып жаңа өмір сыйлаған кеел рух мен күнәлі құмарлық пен рухани өлімнен өлімнің, өлімнің күштеуінен азат етті біздің ескі күнәһар болмысымыз таурат заңын мүлтіксіз орындауға дәрменсіз болғандықтан осы заң істей алмағанды құдайдың өзі істеді қалай істеді ол өзінің рухани ұлы күнәміздің құнын өтеп құрбандық болу үшін күнәлі біздердің денемізде денемен осы дүниеге жіберді дене беріп дене жіберді яғни дене деген тән деген ол жақсы ол таза өйткені иса мәсіх денені қабылдады біз сияқты ә, денеге дұрыстап қарау деген сөз ғой енді біздің денемізге дұрыстап қарауымыз керек біздің күнәмізге бола құдай оған үкім шығарып оның денесіне өлім жазасын тартқызды яғни денесі денеге кіргізді иса мәсіхті сол денені өлімге айықша шегеледі кәдімгідей не үшін ондағы мақсаты біздің күнәһар болмысымыздың еркі бойынша емес Келуқтың еркіне сай өмір сүріп құдайдың заңын әділ талаптарын орындауымыз көрдіңіз ба міне ә, дене берді ә, сол денемен ол өмір сүрді сол денеге үкім шығарды өлім жазасын тартқызды содан кейін ә, мақсаты күнәһар болмысының еркіне бойынша өмір сүрмеу негізіне жаңағы бірінші аятта енді иса мәсіхпен тығыз байланыстағы адамдарға құдай жазалау үкімін шығармайды дейді яғни қандай адамдарға шығармайды яғни құдайдың күнәхар болмысына емес құдайдың кел рұрхның қалауымен сай өмір сүретіндерге яғни кел рұпен жүретіндерге үкім шығармайды а күнәһар болмыста жүретіндерге үкім шығарылады яғни үкім болады. болады яғни жазалау болады өйткені жазалау болғанда адам өзін өзін жазалайды құдай жазаламайды біздің өзіміздің ой ниетімізбен өзіміздің еркімізбен жүрген адамдарға сенушілер жазаланады көрдіңіз бе соған мен қатты ойланып жатырмын өйткені шынымен жазаланасың өйткені хирургпен жүрсең хирургтың жетелуімен жүрсең сен ы кәдімгідей табысты боласың жазаланбайсың неменеге жазалайсың балан, қызын қызын бәрін орындап ыы саған мойынсұнып істеп сенімен қарым болса оған қуаныштан қуанышқа бере бересің иә өйткені сен ал де тыңдамаса жүрмесе тамағын несін бересің бірақ ол өзін өзі, -өзі жиді өзі өз өзін жазалайды сол сияқты да керухпен жүрсең құдай жазаламайды иса мәсікті бір ақ рет жазалады бірақ иса мәсік жер бетінде жүргенде оны жазалаған жоқ оны шайтан адамдар діни адамдар қарсы шығып отырды а бірақ ол әкесімен қарым қатынаста болды былай айтқанда керухтың жетелеуінде болды ол жазаланған жоқ ол ойлап ол жалғыз болды жалғыз басты болды ешқандай қызық көрген жоқ ол қызықты көрмеді біз үшін кәдімгідей жүрді қиналды бәрін көріп шықты ғой аштықты жалаңаштықты далада жатты қудаланды айыпталды ә, азғырылды шайтан азғырды бәрін көрді сол соны айтады енді маған сенетін адамдар ке қабылдаған адамдар олар құдайдың еркімен жүре өйткені иса мәсіх біздің сияқты денені алып жүрді аумин иә yeah? кешірді жауларын сүйді көмектесті сондықтан ол да қалайды да біз солай болғанымызды аумин че то сіздер барлықтан шаршап келгенсіздер ма қыздар жайайды қыздар жай шаршап келдіңер <laughs> жігіттер мен шаршап тұрмын ба бәрлірі ұйқыларың келіп тұр ғой далада жүр был ерде кондиционер жақсы тамашаиә өйткені бауырластар мына жерде жаза өлу қиналу деп сөйлеп тұр енді қуанып айтпайсың ғой оны кәдімгідей айту керек жазалайды деп кәдімгідей енді ары қаратай оқимыз иә өзінің ескі күнәһар болмысының еркі бойынша өмір сүретін әрбір жан сол болмысының қалауын түзеге асыруға ұмтылады ал кей рухтың жетелуімен өмір сүретіндер кейі қалауын орындауға ниет етеді яғни сенушілерге айтып тұрмын мына жерде Ә, ескі күнәхар болмысмен жүретін болсаң сен соның еркісін соның ө, армандарын соның мақсатын орындауға ұмтыласың яғни істейсің дейді соған соған барасың дейді ал жүретіндер ол кейі құдайдың еркісін орындауға ұмтылады күнәһар болмыстың қамын ойлау мәңгілік өлімге ал келі еркін орындауы шынайы өмір мен тыныштыққа жеткізеді ескі күнәһар болмыстың ниеті құдайға қас құдайдың заңына бағынбайды әрі бағына да алмайды екен сондықтан ескі күнәһар болмысын еркімен өмір сүретіндер құдайға ұнай алмайды бірақ құдайдың рухы өмірлерінен орын алғандықтан сендер ескі күнәһар болмыстарының емес құдай рухының жетелеуімен өмір сүрудесіңдер ал бойында мәсіхтің келі рухы жоқ адам мәсіхтің адамы емес егер де мәсіх өзінің рухы арқылы өмірлерінен орын алған болса онда тәндерінің күнәнің кесірінен ажалды болғанмен рухтарын ақтаудың арқасында мәңгілік өмірге ие өлімнен иса мәсірті қайта тірілткен құдайдың келі рухы өмірлерінің өмірлерінен орын алды сондықтан құдай бойларында тұратын өзінің кел рухы арқылы сендердің денелеріңді де өлімнен тірілтіп алатын болады сондықтан қымбатты бауырластар ескі күнәһар болмысымыздың еркімен өмір сүруге міндетті емеспіз өйткені оның еркіне сай өмір сүрсеңдер құдайдан ажырап мәңгілік өмірге ұшырайсыңдар ал егер кеелі рухтың күшімен күнәһар болмыстарының іс әрекеттерінен мүлдем бас тартсаңдар шынайы өмір сүресіңдер өйткені құдайдың рухының жетелуімен жүретіндер құдайдың рухани балалары негізінде балалар дейді мына жерде басқа тілдерде ұлдар деп айтады бала мен ұлдың екі айырмашылығы бар бала деген ол бала ұл деген ол сын дейді яғни ол ер, ер, ересек ұл деген ол статус сын божий құдайдың ұлы құдайдың баласы деп айтпайды ғой иса мәсі құдайдың ұлы деп айтады адамның ұлы деп айтады сондықтан құдайдың рухымен жетелеумен жүретіндер құдайдың рухани ұлдары яғни кей рухпен жүретіндер олар құдайдың ұлдары олар бала емес ол сәби емес ой мен құдай кешіре салады ой бәрі болады деген бала сияқты ойлап болмау керек екен біз ойлануымыз керек екен ыыы мен құдайдың ұлымын яғни қыздар да құдайдың ұлы деген статус алған барлығымыз бірінші бала боласың соң жас боласың содан кейін кәдімгідей ұл боласың сендер өздеріңді құл етіп қайтадан қорқытып жүретін рухты емес құдайдың рухани баласы еткен келі рухты қабылдадыңдар ол арқылы біз тәңір иеге сығанда әке әке деп шақырамыз мына жерде енді де, бала деп айтып тұр бала переводта бала деп тұр ә... келі рух құдайдың рухани баласы екенімізді өз рухымызға растайды рухани баласы болғандықтан оның бізге дайындап қойған мәңгілік игіліктеріне де ие боламыз құдай мәсікке сыйлағандар іспетті игіліктерді бізге де сыйламақ егер мәсіктің жолында жүріп азабына ортақ болсақ оның салтанаттыұлығына да ортақ болып сол игіліктерді қабылдаймыз амин ұзақ енді аяттар енді оқып шықтым құдайға шүкір азаттық келірухтан келеді иә yeah, мына жерде күнәнің құлдығынан азат етуші ол келрух келру маған да сізге де барлығымызға да біз азат болуымыз керек азат болудың жолдары көп біреу темекіден біреу арақтан біреуі боқтық сөзден біреуі аяушылықтан біреуі ә... қайталай беруге болады иә жалғастыра беруге болады әр нәрселер бар біз азат емес біз азат болуымыз керек соған біз күш салуымыз керек өйткені біз құдай таңдап алды біз барлығымыз иса мәсік сияқты болғымыз келеді дұрыс қой иә иса мәсік сияқты болғымыз келеді ол сондай мақсат ол үлгі мысалы мына жерде жазылып тұр құдай алдын ала алдын ала білетін біздерді өзінің рухани ұлын үлгісін ұқсасын деп осылайша рухани ұлы көптеген бауырластарң арасында тұңғышаса қадірлі болсын деп бұрыннан белгілеп қойған еді дейді ұл яғни құдайдың ұлы иса мәсік ол сол біз үлгі яғни біз соған ұмтылуымыз керек сол үшін қуанышты хабар бізге кім берілді келрух берілді әумин сондықтан қараңыздар мына жерде мынандай сөз иеміз иса мәсікпен тығыз тұ байланыстағы адамдар қандай бірінші аятта тығыз байланыстағы адамдар қандай ол өзінің кешірілгенін білет ол иса мәсіктің жер келгенін біледі иса мәсіктің өлгенін қайта тірілгеніне сенеді шомылдырысын өткен яғни құдайдың сөзіне мойынсұнатын адам иса мәсікте тығыз байланыстағы адам иә құдай жазалауы мүмкін деген не құдай жазалау үкім деген яғни құдай жазалайды үкім шығарады яғни кәдімгідей соттайды соттайды бізді әрине бізді соттамайды құдайға шүкір біз соттамайды иә ә сенушілерді соттамайды өйткені иса мәсіқ сотталды бірақ енді бізде жауапкершілік бар қандай жауапкершілік бар яғни келірікпен жүру келірікқа мойынсұну келірікті тілін алу керухтың қалауымен өмір сүру деген не мен сол туралы сөйлескім келеді және ескі күнәһар болмасын өмір сүру деген не сол неден біз азат болғымыз келеді жаңа айтып кеттім ғой өтіріктен қорқыныштан ашу ызадан әділ тарапта әділ тараптарды орындай алмай жүрміз соған күш салуымыз керек сүйе алмаймыз кешіре алмаймыз тағы да басқа нәрселер бар соның с... содан азат болғымыз келеді әумин енді егерде елші пауыл осы жерде яғни бір тақырыпты жазса осылай жүріңдер деп айтса мысалы айтады иә енді иса мәсікпен тығыз байланыстағы адамдарға құдай өкімін шығармайды өйткені олар керургтың қалауымен сай өмір сүреді ургтың кепен қалай өмір сүруге болады сол туралы сұрақ қой мына жерде аят мына жерде аят ә, ә, сіздерді қызықтырады ғой мені қызықтырады мысалы как жить по духу и как жить по плоти ол мәңгі сұрақ сол тәни қалай жүрем рухани қалай жүрем құдаймен қалай жүрем құдайсыз қалай жүрем яғни құдайсыз жүру деген яғни анау жүру деген сөз яғни өз ойымен өз, өз болмыспен өмір сүресің күнәхар болмысмен қараңыздар негізінде күнәһар болмыспен жүру дегенді қайдан басталады қалай ол күнәһармен баста соны біз үйреніп алуымыз керек та негізінде осы жерде отырған барлығымыз Ө, барлығымызда келі бар Амин. өйткені мәсіктің келір жоқ адамда мәсіктің адамы емес дейді біз бәріміз иса мәсікке сенеміз ғой и әмин значит мәсікке сенсең бар деген сөз сізде ол тек қана ә, басқа тілмен сөйлеу немесе пайғамбарлық сөз айту дегенді білдірмейді ол адамда құдайдың рухы бар яғни мәсіхтің рухы бар егерде иса мәсіхті мойындап иса мәсікті құтқарушым деп қабылдасаңыз онда сізде кел рух өмір сүріп жатыр Амин? енді сондықтан біз былай ойлап қалмауымыз керек ой мен енді ә, менде дарындар жоқ дарындарды әлі көре алмай жатырмын к сондықтан мен қалай өмір сүремін деген мына жерде нақты айтып тұр қалай күнәһар болмысты жеңуге болады бауырластар осы аяттардан біз көреміз осы аяттардан сіздер үйде кітап оқысаңыздар кел кітапты оқысаңыздар мысалы бір тарауды алсаңыз бір тақырыпты алсаңыздар сол тарауда сол жерде жауап бар сол жерде қарасаңыздар ойласаңыздар әрбір сөзде жауаптар бар әйтеуір сол бір бір негізгі ой бар сол ойда жауап бар мына жерде мен тауып алдым қызық тауып алсаң қуанасың да бірінші күнәһар болмыспен жүру неден басталады алтыншы аятты оқийықшы күнәһар болмыстың қамын ойлау мәңгілік өлімге апарады дейді яғни ойлау ойлаудан басталады ойлаудан басталады бәрі ойда мына жерде біздің басымызда ой санамызда соғыс бәрі осы жерде басталады күнәға қалай барамыз біз бірінші ойлаймыз ой келед Немесі, келеді бірінші немесе өзінен келеді немесе көбінесе шайтанды айыптай бермеу керек өй шайтан жіберді маған о азырыып кетті осылай ұшылы осылай деп олай болмайды неге өйткені ой бізде міне бізде жауапкершілік бар күнәһар болмасын қамын ойлайтын болсаң сол ойды бір ой жіберсең бірақ ой бір сөз жіберсең сол кіреді да содан кейін сол өзінің жұмысын істей бастайды сразу адам өліп қалмайды сразу адам ажырасып кетпейді сразу адам кетіп қалмайды құдайдан ол ой ақырындап ойды бірінші жібереді бірінші ой қараңыздар Дауд патшадан біз үйренсек Дауд патша оның өмірінде жақсы тараулар болған мысалы бірінші патшалықта он жетінші тарауда ол ғолиятты жеңіп кәдімгідей мәртебесі көтеріліп кетті ғолиятты женіп, жеңіс алып берді израиль халқына бір керемет тарауы болды соң қалған тарауларын қасаң құлаған тараулар и қараңыздар ең қиын тарау оның өмірінде екінші патшалық он тарауда өйткені өзінің соғыскер нелерін қолбасшыларын соғысқа жіберіп өз қалып қойған сонда ол қалып қойды и сонан кейін неге мына жерде бірақ өз иерусалимде қалып қойды дейді біз білмейміз неге қалып қойған бірақ енді шаршаған шығар мен шаршадым қанша жеңіс салып бердім енді өздерің барып соғыса салыңдар енді мен мені не әурелейсіңдер мені барыңдар жеңіп келесіңдер бәрін бүкіл жат әскерін жіберген барлығын жіберген барыңдар ал сіз не істейсіз мен демаламын душқа түсемін ваннаға түсемін деген сияқты енді енді солай ойлаған шығар деп ойлаймын енд мен енді олай айтқан жоқ қой содан кейін ол варсавияны ә, көріп шомыл жүргенін содан кейін ол күнәға батты бірінші қашан басталды ойлау бара беріңдер сендер мен соғыспай ақ қояйын сенушілер бізде солай кекітап оқымай ақ қояйын маған біреу уағыз айта салсын дұға етпей ақ қояйын мен кішкене жеттім ғой бір жерге нормально бір деңгейге жеттім деп сөйтіп адам ойлайды да мен сенушімін ғой мені құдай кешіреді ғой құдай мені сүйеді ғой деген сөзден басталады ой и содан кейін бітті ақырындап енді қараңыздар қалай басталып жатыр күнәһар болмыстың қамын ойлау осыған жатады екен яғни мен дұға айтпай ақ қоюғада болады кел кітап оқ ораз ұстамай қойсам да болады негізінде мен жиырма жыл сенушімін үйлендім тұрмысқа шықтым балаларымды үйлендірдім ана мынау сөйтіп айтып ақырындап қауымға да келмей ақ да болады немесе кел кітап оқымай ақ да болады іс хабар айтпай ақ да болады деген ой ғана келді болды болды кішкене ой а біз өзіміз бәріміз рухани соғыста жүрміз ғой негізінде өмірдің аяғында рухани соғыс болады иә сондықтан осы ә, күнәһар болмыстың ә, несі қайдан болады бірінші ойдан басталады екен әумин келісесіздер ме ары біз оқимыз бесінші аятта күнәһар болмыстың еркі бойынша өмір сүретін әрбір жан сол болмыстың қалауын жүзеге асыруға ұмтылады яғни қалау болады бірінші ой келеді соның қалау болады мысалы ойлады қалды дәуіт да патша және ары не болды қалады ана елді мен қалаймын деді да содан кейін күнәға кетті <coughs> бірінші ойлау екінші оны қалайсың содан кейін қараңыздар ә, не болады ә, яғни күнәһар болмыспен жүретін адамда ә, мына жерде жазылып тұр да айтады ә, ескі күнәһар болмыстың ниеті құдайға бірінші қас кәдімгідей қас боласың иә жау боласың деген сөз ғой жау боласың сенушісің бірақ жау бола бастайсың ә, құдайдың сөзіне ә, жаңағы құдайдың шындығына қауымға тағы неге құдайға байланысты қас бола бастайсың яғни жау бола бастайсың бірінші неден басталды ойдан бастады сол екінші қалайсың үшінші не істейсің қас бола бастайсың содан кейін құдайдың заңына бағына алмайсың және құдайдың заңына ә, бағына алмайды екенсің бағынбайды екенсің көрдің ба қалай болады мысалы күнәһар болмысындағы жүрген адам солай болады екен просто сен ә, егер де күнә істеп қоятын болсаң бағыну қиын болады да мысалы адасқан ұл қалай ол адасып кетті неден басталды ол ойдан басталды ғой бірақ ана жерде жазылмаған ол келіп айтты әке маған тиісті еңшемді берші мен барып қыдырып келейін демалып келейін өзім өзіммен өзім өмір сүргім келеді вообще өзім өмір сүргім келеді мен жеке өмір сүргім келеді мен мен бостандықта өмір сүргім келеді мен азат өмір сүргім келеді берші мен ақшамды ақшаларымды берші ақшаларымды да, маған бересің ғой деп беріпті сол неден басталды ойдан басталды неге мен басқалар сияқты өмір сүрмеймін маған бағынып керегі жоқ мойынсұнып керег жоқ деп мынаны қазақтарда былай айтады астынан су шықты ма деп айтады ғой иә су емес водопад шықты ғой асынан кәдімгідей сразу көтеріп алып кетіп басқа жаққа алып кетті сол сол су ә, сол жаңағы ойдан басталады екен біздің ойымыздан осы күнәһар болмысымыздың ойы бізде біз білуіміз керек егер де біз сенушілер ә, білмейміз десек ә, онда өтірікші болып қаламыз өйткені кей кітапта оқысам тақырыптарды әр тақырыптарды нақты айтады мәселе бар дейді мына мәселені қалай шығу керек жолдарын көрсетеді мысалы елші айтыр жарайды мына сұрақ қоямын қлай мен күйеу рқпен өмір сүруім керек гер күйеу рұрықпен өмір сүргің келсе онда бірінші ә, күнәһар болмасын ойына ойына, ойына берілме а күнәһар ойға берілмеу деген қалай істеуге болады құдайдың сөзі бар құдайдың сөзі бар әділ адамдар бар құдайды сүйетін адамдар бар солармен ақылдасып сұрайсың маған тұрмысқа шығуға бола ма болад ма үйленуге бола ма жұмысқа баруға болады ма яғни ақылдасасың деген сөз түк қиыны жоқ бір жиырма сағат дұға етіп алып тұру болмау керек о маған қазір құдай жауап береді жоқ міне ке кітапты ашасың да саған айтады не істеу керек екенін қандай жақсы әйел болғым келеді отыз бірінші тарауды оқы нақыл сөздеріді мен оқығым келмейді маған оқып берші деп айтады сен өзің оқы а қалай мен жақсы күйеу болғым келеді оқысаңшы бесінші тарау эфестера хатты а қандай жақсы бала болғым келеді тыңдайтын эфестте жазылған заңды қайталауда жазылған яғни қандай болу керек екен бәрі жазылып тұр ау Соны кейін ә, қараңыздар ол заңға бағына алмайды бағынғысы келмейді Соныген кейін ол не істейді құдайға ұнай алмайды қараңыз сондықтан ескі күнәхар болмасын еркімесі өмір сүретіндер құдайға ұнай алмайды Бәр, рет ретімен жазылып тұр бірінші ойлайсың қалайсың сонын қас боласын, бағынбайсың содан сен құдайға ұнай алмайсың кітапта екі ғана аят бар құдайға ұнай алмайтын бірінші ха он бірінші тарауы алтыншы аятта жазылған сеніммен жүрмейтіндер құдайға ұнай алмайды дейді ұнай алмайды құдайға егерде біз біз қазір сенімсіз жүрсек ұнай алмаймыз ұнағымыз келе құдай біз сүйеді бірақ біз құдайға ұнай алмаймыз неге біз сенімсіз жүрміз и мына жерде екінші аят осы бүкіл кітапта жазылған күнәһар болмыспен жүретін болсаң сен құдайға ұнай алмайсың никак ұнай алмайсың өйткені сенің менің ойым басқа нәрседе болып тұр көрдіңіз ба енді енді қалай осыдан қалай шығу керек осы келікітапта осы және осы тарауда бар қалай шығу керек екен елші пауылға рахмет жоқе е ең соңғысын айтайын жарайды сен ә, ажырап кет мына он үшінші он екінші аятта жазылған ә, өйткені оның еркіне сай өмір сүрсеңдер дейді яғни жаңағы ер күнәһар болмастың ойымен жүретін болсаң дейді иә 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 сен заңды орындап қана қоймай бағынбайсың сен ақырында құдайдан ажырап мәңгілік өмірге ұшырайсың дейді ең қиын соны құдайдан ажырайсың дейді көрдіңіз ба қорқынышты иә құдайдан ажырайсың дейді өйткені ұнат ұнау былай тұры ұнамау былай тұрсын сен ақырындпақырындап кете бересің мысалы біз біле... көреміз ғой мысалы ә, дауд патша құласа да күнә істесе де не істеді өкінді жылады кеқт тартып алма деп мнәжіт етті ал сауыл патша болатын болса мықты болды женді женііс көп алды бірақ ол құдайдан ажырап кетті яғни ә, ә, қаза тапты баласымен осы мысалдар кәдімгідей бір біріне келеді яғни өйткені біз қазір сондай уақыт кейрухтың жетелеуімен өмір сүру енді қараңыздар қалай азат болуға болады шешім бар ма осы осы тарауда осы тарауда қараңыздар күнәһар болмысты жеңу үшін күнәһар ойларды жеңу үшін күнәһар ойды бағындыру үшін иә осы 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 тарауда мәсіхтің іс әрекеті он үш рет жазылған ойланңызшы қараңыздаршы маған он үш рет жазылған мәсіхтің іс әрекеті осы аяттарда құдайдың ісі Құдайда іспен араласып отыр осы жеңу үшін он алты рет жазылған а келрух он алты рет жазылған яғни барлығын қоссақ отыз екі отыз екі қырық рет жазылған құдайдың келрхтың яғни қараңыздар Сон жаңағы соны жеңу со, үшін жаңағы ойды жеңу үшін құдайға бағыну үшін құдайға ұнау үшін иә келрухтың қалауы бар келурух жаңа өмір сыйлады келрухтың еркімен өмір сүре аламыз келірух жетелейді келрухтың еркін орындайсың келрухтың қалауы бар келірух орын алды жүрегімізден келірухтың жетелеуімен өмір бар келру жоқ адам рух орын алды дейді кел рух орын алды дейді қайтадан кел рух денемізді тірітіп алады кел рухтың күшімен құдайдың рухын жетелеуімен рухты қабылдайтындар кейл рух өз рухымызға растайды қараңыздаршы он алты рет тек қана кел рух айтады былай да былай да мен сені сақтаймын мен сені қорғаймын мен сені жүргіземін сен мен менсің сен менің қасымдасың мен сенің қасындамын мен сенің жүрегіңдемін мен сені жетелеймін мен сені қорғаймын мен сені сүйемін мен сені тастамаймын мен сені жалғыз қалдырмаймын мен сені үйретемін сен мен еркімді орындасаң сен жеңесің кәдімгідей он алты аятты оқыдық па он алты аятта қырық бес рет құдай әке иса мәсіктің өзінің іс әрекеттері жазылып тұр қараңызшы мына жерде бес ақ аят мысалы жазылып тұрса мысалы ана күнәһар болмысты қалай жеңу керек қалай бізге әсер етеді иә ойлаудан басталады жаңағы қалаудан басталады десе ал мына жерде қырық сөз кеупен құдаймен байланысты мен сендерге көмектесемін мен сендерді сақтаймын мен сендерді қорғаймын мен яғни мына жерде айтып тұр күнәһар болмыстар іс әрекеттен мүлдем бктың күшімен яғни кт күшімен біз жиналады екенбіз өзіміз жина алмаймыз бауырластар мен сіздерге айтайын жақсы қуанышты хабар ешқашанда жақсы боламын десең жақсы бола алмайсың құдайдың алдында құдайға ұнаймын десең де ұнай алмайсың өз өз күшімен өз, өз әрекетімен сол үшін бізге берілген кел рух бізде бар бауырластар кел рух бізде әрқайсымызда бар омин оның жетелеумен мінәжет ете аласың иә оны жетелеумен мәжет ету деген бірінші сөз ол сен басқа тілмен жана тілмен дұға айта аласың құдайға мысалы келрухтың жетелеуімен болатын болса өзінің өм, ана тілімен құдайға сөз айтып жариялай аласың пайғамбарлық сөздер яғни кел рух бізді әрқашанда өзі қамтамасыз етеді яғни үйде жұмыстама, жұмыста ма жалғыз қалсаң да қайда болмасаң кел рух сіздің жүрегіңізде айтады ғой иса мәсіқ сіздердің жүректеріңізде ол ел көзіне, көзінен таса қалды дейді яғни ол құпия сондықтан біздің күнделікті іс әрекетімізді күнделікті іс әрекетімізді иса мәсіқ келдірух әрқашанда жазып отырады көріп отырады ол кәдімгідей күнде в т сенесіздер ме біздің әрбір минут секундымызға дейін келдірух жазып айтып береді немен істегенімізді яғни біздің ойымыз ә, неден болды қалай болды өйткені құдай біздің ой ниетімізді бағалап ашкерлеп жаңа жазылған ә, ә, тергеп сынап ә, талқылап соттайды біздің ой ниетім ол ол мысалы біз біреуге көмектессек иә ол сенің көмектескеніне қарамайды ол сенің жүрегіңде неге оны істедің соған қарайды мысалы біреуді сүйемін дейсің сен неге сүйіп тұрсың соған қарайды біреу тұрмысқа шығамын десе сен неге тұрмысқа шығып жатырсың сол туралы ә, келірух айтады көрдіңіз ба өйткені келірух мына жерде аятта ол біздің ә, түкпір түкпіріміздегі -түпір нәрселердің бәрін біледі аумин сіздерге жетіп жатыр ма иә yeah? яғни ол біздің санамызды ә, ә, әшкерелеп бағалайды жаңағы төрт он екі евле хатта түнде шошынып оянасың кейбір кезде құдай сақтай көр мына күнә жасаудан деп <laughs> <laughs> жайбірақат сен жүре алмайсың өйткені елші паул айтады мен дірілдеп шошып құдайдың сөзін қалай жеткізсем дейді онда даналық сөз жақсы болған а бірақ ол кел жүрген аумин мен рухпен и жаңа қараңыздар бейлықпен жүргенде ол кәдімгідей бізге не береді ә, қуаныш береді тыныштық береді өткен жолы ә, мен уже жо туысқан болып кеттік анау садық деген біздің ә, бауырым болып кетті ғой неден шымкенттен қазір алматыда тұрады туысқан болып кеттік енді ол мен өзім таң таңқаламын олар да таң қалады қал туысқан болып кеткенімізді осы жиырмасында құрбан айт болды ғой иә осы айдың жиырмасын сонда біз үйге келді ана біздің ана ә, ә, қызымызды амандан алып келген келіп сөйтіп сол құдай маған бір сыйлық жасады да мен қатты қуандым кішкене ә, жыладым көз алдым енді көріп тұр ғой ендіол өлең айтайықшы дейді мадақтайықшы дейді құрбан айтта иса сен тірілдің иса мәсіқ сен менімен біргесің қуан аспан қуан жер езілген жүрек шаршаған жан қиналма енді қуаныш келді ұл патшамыз иса мәсіх ол бізге адал болып қалады ол бізді қызметіне таңдады деп мадақтап жатырмыз мадақтап жатырмыз, Мадақтап, иса мәсіх сен тірісің альфа омегасың мен емес екеуміз мадақтап жатырмыз содан кейін мен айттым ә, былтыр былтыр ә, егерде құдай сүйтіп айтатын болса осы бала осы жігіт кеп осы өлеңді сендер осы жерде айтасыңдар десе мен сенуге қиын болар еді негізінде иә егерде қазір айтатын болса сен келесі жылы мысалы иә келесі жылы сенің өміріңде осындай осындай нәрсе болатын болса жақсы болады сен сене алмайсың ғой ешкім сене алмайды мысалы мариямға кеп айтқанда қалай болады дегенде ыбырайым атаға айтқанда қалай болады дегенде иә ал маған айтатын болса келесі жылы мына жерде сол бауырымыз синтезатормен мадақ мадақтайды десе Ау мен, мен сенемін жаңа өзі келмесін тағы да адамдар алып келсін яғни мен айтайын деп отырғаным неге кел рух өзінің жұмысын жасайды сіз арқылы сіз білмейсіз ай он төртінші тарау екінші төртінші аятта жазылған сен рухпен мінәжет еткенде бүтін тілмен сөйлегенде сыйынғанда, сен нығаясың нығаясын яғни құдай нығайтады яғни үй салады деген сөз ғой үй салады құдай кәдімгідей үй салады біздің үй салып жатыр сенің ішінде үй салып жатыр сыртта да үй салып жатыр аумин яғни сүйетін адам болаты сүйет сүйсең егерде біз сүйсек иса мәсіқті естеріңізге түсіріңіздерші алғашқы біздің махаббатымыз құдайға деген аяғымыз жерге тимей автобусқа қарамай қауымға ұшушы едік қой ойбай қауым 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 ойбай қауым қауым ал қазір қауымға қалай келеміз солай келеміз солай ғой біз сіздер емес негізінде былай айтып отырмын ғой барайын ба бармайын ба дұға етейін ба етпейін ба тыңдайын ба уағызды тыңдамай ақ қояйын оқиын ба оқымай ақ қояйын дұға етейін ба жарайды дұға етпей ақ қояйын ұйықтай салайын мен қараңыздар дәуіт патша солай ә, кешірейін ба жоқ бірінші ол бірінші кешірсін мені ол бірінші бастаған міне бұрын алғашқы кезде мәссаған кешірім сұрап жүгіріп келіп жылап кешіре көр мен тозаққа барғым келмейді деп айтатынбыз қазір қорықпайсың ғой тозақа тозақ, <соқ> тозақ бар ма жоқ па қазір сенушілер тозақ бар ма жоқ па ба? деп айтады негізінде сөйтіп сенушілер сөйтіп айтып жатыр егер тозақ болмаса жұмақта жоқ деп айтып жатыр бағушылар айтып жатыр мен танитын бағушылар қараңыздар а қалай ә, ниет мысалы жаңағы ой қалай басталады бізде солай басталады біздің ойымыз солай басталады негізінде маңызды емес сен бағушысың ба сенуі ә, мысалы жай ә, сенушісің ба біз әр қайсымызда біздің ойымызды бағындыруымыз керек яғни кел бізді әшкерелеп айтады кәдімгідей мысалы ә, бір адам тұрмысқа шыққысы келсе ол сабақтан өту керек жаңағы үйрену керек қалай бәрін егжей тегжейін біліп алу керек содан кейін ол тұрмысқа шығу керек өйткеніені білмесе ол өзінің ойын ниетін білмесе ана адамның ойын ниетін білмесе сұрап алмаса жаңағы онда кішкене мәселелер болады негізінде мәселе үлкен мәселе болады содан кейін оларда ешқандай қуаныш та бақыт та болмайды сондықтан қараңыздар біз көріп отырмыз иә ескі болмыс қалай жеңуге болады өйткені келуруқа біз мойынсұнғанда тіл алғанда Амин. енді біз білеміз қалай ә, жаңа күнәһар болмыс бізге әсер етеді ойлау арқылы қалау арқылы құдайдың сөзіне бағынбайсың содан кейін ұнай алмайсың содан кейін ақырындап ажырай бастайсың енді қараңыздар ә, маған жақсы көмектеседі мысалы мынау ә, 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 қарасаңыздар бар жерде ой туралы жазылған адам ой туралы жазылған мысалы 38 жыл бойы бесінші тарауда жатқан анау жахан жазған схабарда отыз сегіз жыл жатқан бір сал адам болды ғой иә отыз сегіз жыл иә бір жыл емес екі жыл емес он сегіз жыл емес жиырма сегіз жыл емес отыз сегіз жыл жатқан енді оны иса мәскір өзі сұрап алды әдейі сұра сен неше қанша жыл жаттың деді өйткені бірінші келіп сен сауыққың келе ма деді ол айтады иә сауыққым келеді дейді бірақ деген сөз вот осы жаман да сауыққым келеді деп тұру керек та бірақ деген сөз жаман осы но мен жақсы болғым келеді ары жалғасы болу керек бірақ бірақ иә бірақ деген сөз айтпау керек бірақ деген айтпау керек біз үйренуіміз керек бірақ деп айтуға қараңыз сауыққың келе ма вот я иә мен сауыққым келеді бірақ мен сол жерге жеткенше торпандап палзаттап өрмелеп барғанша біреу түсіп алады деп жазған соны қайттан қайтқанша бір жыл өтеді и тағы қайттан бір жыл өтеді сөйтіп отыз сегіз жыл бойы бір жыл былай бір жыл былай жүрдім илди олай емес па йі отыз сегіз жылдың ішінде бірдеме істеген шығар пока былай палзаттап барғанша осы осы жерде біз адамның ойын көре аламыз ба адамның ойын осыны адам қандай ой оныкі ол айтады ә. мен соуықтын баяғыда соып кетуші едім дейді мен вообще баяғыда соуып кетуші едім баяғыда бірақ менде мәселе менде емес мәселе мәселе мына адамдарда олар маған жол бермейді мен бақытты болғым келеді қабат дегеннен неге тұрмысқа шықтым екен осы кісіге деп иә сөйтіп <гас> айтады ғой иә мыңдаған адамдар иә мынау мен мен күшті болғым келеді бірақ өкімет кінәлі деп айтыр, айта береді мен мен табысты болғым келеді бірақ менде бірақ деген осы нәрсе сонда иса мәсіқ қараңыздар айтып отыр жазып сауықтырғаннан кейін енді күнә жасаушы болма деген күнә өйткені ол өзінің ойымен күнә жасады өйткені олар ол басқаларды айыптады басқаларды қаралады басқалар кінәлі екен оның саууына сондықтан бекер жазылмаған иса мәсіх сұрап алды қанша жыл жатқан жарайды бір сегіз ай жатса түсінікті болушы еді пока жеткенше сегіз жыл ж сегіз жыл емес отыз сегіз жыл жатқан сонда мен түсіндім өзіме қарап иә егер де мен табысты болмасам егер мен өм, қуанышты өмір сүрмесем егерде мен адамдарға хабар айтпасам егер мен адамдарды құдайға алып келмесем өм, солай жүрсем онда мен біреуге емес ойбай бағушы кінәлі немесе экономика кінәлі бұрын жақсы болып еді тоқсаныншы жылдары ай қа? рахат қандай кемес еді сөйтіп Ақа... айтады ғой адамдар айтамыз ғой иә бұрын тамаша болған құдайға келу қауым қандай жақсы болды, а секіріп береді деп біз айтамыз ғой иә сонда біз өзімізбен өзіміз бұрынғы өмірді салыстырып отырмыз қазір бұрын жақсы болған қазір қиын көрдің ба уже біздің ойымызды дұрыс емес екенін келру өзі әшкерелеп отыр сондықтан күнде күнде ке бізге көмектеседі қалай жүру керек екенін сол себептен бірінші біз не істеуіміз керек қандай жолдар бар бірінші біз білуіміз керек иса мәсіх жаңа келрух біз жақта біз, біз үшін күреседі біз үшін сіз үшін күреседі айтыңызшы мен үшін күреседі мен мен үшін мен мен бірге өмір сүреді маған көмектеседі ол оның ойы ниеті ы ә, әрбір сенушіні ә, ә, құдайға алып келу сақтап қорғап бір шаштан басынан бір талша түсірмей алып келу, құда, келу яғни осы өмірде қалай өмір сүру керек екен өйткені көп сұрақтарға біз жауап алуымыз керек неге өйткені ертең мынандай қудалау болады Андай қысымшылық болады мынандай нәрселер болады анандай азаптар болады иса мәсіктің азабына ортақ болсаң ғана сен кетың ә, жемісін көресің және құдайдың ұлы боласың дейді азабын көрсін азап деген сөз жаман сөз білесіздер ғой иә иә азабым -ай. қайран азабым мынау өмір бақи осылай кеттім деп ә, кейбр апаларымыз аталарымыз айтады өмір бақи ішіп өтті мынау күйеуінің атасына айтады неге азап көрдім дейді азап мен азап бірақ иса мәсік пен иса мәсік үшін азапталу деген ол қуану егер де сізді иса мәсік үшін сізді құдаласа, иса мәсік үшін сізге таяқ жесеңіз немесе иса мәсік үшін сөз естісеңіз иса мәсікке бола яғни yani, сіз оған уақытыңызды беріп мінәжат етіп сиынып ораза ұстап яғни yani, кітапты оқып жүргенде сол үшін сіздің күйеуіңіз әйеліңіз немесе ағаңыз көкеңіз атаңыз құдаңыз сөз айтса ол азап сондықтан біз адамдарды ренжіткіміз келмейді сондықтан құдайдың мен, иса мәсікпен азапты көргіміз келмейді азап деген ол сен өзің уақытыңды бересің құдайға яғни ә, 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 күнді, сағат сайын минут сайын өзің өзің уақытыңды бересің соған барасың соған жүресің айтасың егер иса мәсік мені сонша қатты сүйетін болса неге мен оған уақытымды бермеске неге мен оған келкітабын оқымасқа неге мен соны іздемеске иә айтады кітапты күні түні оқитын сол туралы толғанып сол адам бақытты сол адам қуанышты сол адам жеңімпаз деп жазылған аумин Егерде біз шынымен ә, жеңімпаз табысты қуанышты өмір сүргіміз келсе онда келікітап туралы ә, айтады яғни келу соған жетелейді иә yeah? сондықтан екінші осы 15 бесінші аятта жазылған біз ііы ә, қандай өйткені біз 15 бесінші тарауда жазылған 15 бесінші аятта сендер өздеріңді құл етіп құдайдан қайтадан қорқып жүретін ұқты емес құдайдың рухани баласы еткен келіхты қабылдадыңдар ол арқылы біз тәңір иеге сыынғанда әке әке деп шақырамыз аумин яғни ә, құдай бізді сүйетінін көрсетіп тұр мен сендердің әкелеріңмін деп тұр құдай біздің әкеміз біз әке деп айтамыз. дауд ә. сұрақ ә. қояды құдаймен қарым қатынасы бар ма сенде қарым қатынас қандай деп сұрақ қояды құдаймен қарым қатынас деген қандай ол қалай болу керек деп сұрақ қояды содан кейін сен жауап бересің содан кейін айтасың саған құдай жауап береді осылай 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 де мен дұға етып жатырмын менің дұғама жауап бермей жатыр деп айтады мен йтмын жауап береді саған міндетті түрде жауап береді немесе жоқ дейді немесе иә дейді ол да жауап бізір уақыт келеді немесе құдайдың еркімен сай дұға етпесең құдай саған оған жауап бермейді құдайдың еркісі бар құдайдың қалауы бар құдайдың ниеті бар көрінген нәрсені біз құдайдан сұрай алмаймыз сен мысалы менен нәрсе ұрйтын болсаң мен саған бәрін бере бермеймін ғой дәл сол сияқты құдайдан біз сұрасаңыз құдай саған мына жерде иә дейді мына жерде жоқ дейді мына жерде тоқтат тұр балам кейін аласың деп айтады яғни енді ал енді ке бірге жүру яғни табысты болу жемісті болу отыз алпыс жүз есе жеміс беру ол құдайдың еркісі аллилуйя ол құдайдың еркісі яғни күнәһар болмысты жеңу яғни оны бағындыру оны тоқтату мына жерде жазылған иә мысалы яғни әм... іс бас тарту ол құдайдың еркісі ол құдайдың еркісі және соған құ... ә... қатты құдай қуанады егерде біз өзіміз өмірімізде ә... бір нәрсеге жеңіске жетсек бір табысқа жетсек қатты қуанамыз аумин сенім өседі сенім өседі сен мысалы ә... кейбір болады жүрсің жүрсін ешқандай өзгеріс жоқ сен неге өйткені сөйтіп ойлайсың менің өмірім осындай бола ма жоқ олай болмайды өйткені сіздің өміріңізде келі рух өмір сүріп жатыр құдайдың рухы өмір сүріп жатыр иса мәсіктің рухы өмір сүріп жатыр яғни әке ұл келі рух барлығы қырық бес рет жазылған мына жерде аятта қырық бес рет жазылған қырық бес рет біздің бойымызда іс әрекеттерін істеп жатыр кәдімгідей істеп жатыр рух ол қуанышты ға ол сондықтан мәсіптің азабына ортақ болсақ деген сөз яғни ол үшін біз әм, сөз естісек айыптау естісек оның сөзіне бола бізді қудаласа оның сөзіне бола бізді балағаттаса оның сөзіне бола бізге күлсе сол азап деген мағынаны білдіреді азап мысалы сіздің өзіңіздің сенуші екеніңізді біліп қойса айтсаңыз кәдімгідей адамдардан дұрыс емес сөздер жақсы емес сөздер естисіз сол арқылы біз азап қазір білмеймін сондай сондай уақыт келіп жатыр ма ну ұйықтап жатқан сияқтымыз біз иә кішкене сол енді Ө, сондай басып тұрған сияқты бір нәрсе бар бірақ енді мен айтқым келеді бізде осы келдірух бар аумин аллилуйя деп қатты айғайлағым келеді анау ютубтағы адамдар шошып кете ме деп тұрмын қатты айғайлап ютуб ана өшіп қасам мен а. неге өйткені сіздің ішіңізде құдайдың рухы бар ол рух кәдімгідей жеңіс салып берген рух ол сол ыбырайым ә, атаға жеңіс берді сол ысқақ айықша неге баласы құрбандық не ә, құрбандыққа жатқанда соған күш берген жақыпқа мұса пайғамбарға барлық адамдарға құдай сол күшін өзінің күшін берген барлық ә, сол жеңіп шыққан анау ә, жеңімпаздар ке кітаптағы барлығына кел рух көмектескен және анау кім ә, дәуіт патша жаңа айтып кеттім ғой жеңді оған келір күш берді күнә жасады қайтадан мойындау керек бүкіл адамдардың алдында мойындау керек ана кімнің версавияның ә, ә, күйеуінің туған ә, туысқандарына бәрін айту керек мен күнә жасадым мен өлтірттім мен айттым ол бірінші сол жерге алдына апарып сол жерде бірінші өлу керек деп сөйтіп оны айту ол тек қана келі рухтың іс әрекеті болсызар сондықтан бір бірімізге мойындау яғни менде осы нәрсе болмай жатыр қарындасым әпкем әйелім күйеуім деп мысалы айтатын болсаңыз ол келі рух жұмыс істеп жатыр деген сөз ал егерде бәрі жасырын болатын болса ол ақырындап ақырындап не істейді ақырындап ақырыынп құдайдан кете бересің кете бересің и содан кейін қы, мадақтау сыыну дұға ету келті оқу із хабар айту мүлдем болмайды болды жоқ ешнәрсе уже сен керегі жоқ оны істемейсің сен оған сен жүз жауап тауып бере мен үшін басқа бір айтады бәрі сондай ғой мен де солай істеймін деген сияқты көрдің ба күнәһар болмасын ойлау ниеті қандай болып бара жатыр негізінде а құдай бізге кітап берді міне құдайдың сөзі мынаны жаттап алуға уақыт бар яғни зерттеуге оқуға кәдімгідей жеуге егерде былай айтатын болса бірақ кімге істеді ғой ишая пайғамбарға да кім кімге жоқанға сөзді бар ғой кәдімгі қағазды жеп қой деді кәдімгідей алды да жеп қойды тәтті болды бірақ а, негенде ана несінде немене іші қатты ауырды сон с егерде бізге айтатын болса құдай мына қағазды жеп қой сонда сенің өміріңі өзгертсе жеп қойшы едім мен бірақ ондай болмайды ғой л оңай ол ал бірақ негізінде келдеп тұрған құдайдың сөзін жеу керек дейді күнде жеу керек мына санаға жеткізу керек мына яғни жаңағы біз біліп алдық қой қалай күнәһар болмыс келеді ой келеді сол ой құдайдың сөзімен тексересің айтасың осы құдайдың қалауы ма немесе құдай осылай қалай екен а мен сұрап көрейінші кімнен ана бауырымнан сұрап көрейінші деп сұрасаңыз міне сіз рухани адамсыз міне сіз кирухпен жүретін адамсыз кирруртың жетелеумен жүріп жатқан ад өйткені құдайдың еркін сұрап жатырсыз амин иә yeah. е мысалы быландай сұрақ қоймау керек дұға ету құдайдың еркісі ме еркісі емес пе а ке кітап оқу құдайдың еркісі ме еркісі ораза ұстау да құдайдың еркісі ме ерікісі емес пе біреуге көмектесу құдайдың еркісі ме еркісі емес пе іс хабар айту құдайдың еркісі ме еркісі емес пе бі? ал біреуді кешіру еркісі ма құдайдың еркісі ал біреуді қабылдау еркісі құдайдың еркісі яғни оның бәрі жазылып тұр негізінде иә сондықтан біз білеміз иә а анау кім ә, не ә, ә, жылан, жанымыз, ә, болымыз, ә, жылан сияқты ғой біздің жанымызшы н күнәхар болмаса ол жылан сияқты бүйтіп кетеді бүйтіп кетеді бүйтіп кетеді оны ұстап алу өте қиын кейбіра болса мәссаған ол кәдімгідей немене өте қу ол күнәмен байланысты біздің неміз біздің, біздің күнәһар болмысымыз ол біздің жанымызды білдіреді яғни сондықтан егерде жақсы білуге болады егерде ііі ә, мен ә, мінәжет еткім келмей жатса кекітапты оқығым келмей жатса хабар айтқым келмей жатса яғни қуана алмай жатсам тыныштық болмаса онда онда міне көруге болады ыы ә, қай жерде екенін айыптамаңыздар құдай айыптамайды сіздерді сіздер оны көріп алдыңыздар а міне мына жерде мен кетіп бара жатырмын екен ақырындап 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 менің өзім ойым басқа жақа кетіп бара жатыр деп соы а деп құдай көрсетеді қайтадан орнына түсесің де мен түсінемін оңай емес құдаймен өмір сүру ол тар тар қақпа тар жол кәдімгіей тар қақпа тар жол көбі солармен жүргісі келмейді сенушілердің өздері жүргісі келмейді біз ал бірақ ол кәдімгідей иса азабы сондықтан нағыз азаттықты кім алып береді бізге келі қалып алып береді ол бізде ол сіздің жүрегіңізде ол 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 анау бізде рух бар ғой ә, негізінде былай ғой ә, бізде келі рухтың кішкентай кепілдігі бар мөрі бар кішкентай рух ол рух деген ол бір ауа сияқты ғой жел сияқты сол бізде бар ол сіз ә, дұға ете берген сайын нәжет ете берген сайын ол ақырындап ақырындап жана береді жана береді и кейін анау өзі нағыз келді бар ғой толық ол ұл кеп мынаған қосылғанда взрыв болады динамит дейді күш дегенде динамос дейді күш болады яғни мынау жана берсе жана берсе жана берсе жана берсе яғни сіздің рухыңыз дұға етіп ке кітап оқып жана берсеңіз жана берсеңіз берсе, бір ай екі ай үш ай бір жыл екі жыл и бір кезде анау үлкен от келеді да сондан кейін сенеміз солай болсын аумин солай болады тұрақты ақырындап келрухты бірге жетелуімен нәжәт ете беріңіздер кел жетелуімен жетелеуімен ә, ә, сыйына беріңіздер келрухтың жетелеуімен кел кітапты оқи беріңіздер келрухтң жетелуімен құдайдың сөзін өзіңіздің өміріңізге отбасыңызға қауымға достарыңызға туған туысқандарыңызға жариялай беріңіздер жарилай беріңіздер өйткені сол құдайдың сөзі бұзып жарып міндетті түрде жеміс әкеліп береді сол осы дүниені жаратқан құдай ол керух арқылы жаратты иса мәсіқ арқылы жаратты сөйтіп жазылған иса мәсіх арқылы кеарқылы жаратты сол сияқты біздің өміріміздегі барлық жарылқауларды кереметтерді табысты келрух жаратады оған біз мойынсұнғанда тіл алғанда аумин қазір мен дұға етейін құдіретті құдай әке рахмет саған сенің сөзің үшін сенің сөзің шындық сенің сөзің құдіретті құдай бізді әшкеледі үйретеді тәрбиелейді құдіретті құдай әке көмектесе гөрші әке біздің әрқайсымызға сенің жетелеуімен жүру келіх сенің еркінді орындауға сенің ой ниетіңді түсініп білуге келрх бізге әрқайсымызға көмектесе гөрші әке өйткені сен сенсіз біз еш нәрсе істей алмаймыз сенен бөлініп біз ешнәрсе істей алмаймыз тәніміз иса рахмет саған сенің рақымына мейіріміне сен күнде күнде біздің қасымыздасың сен күнде күнде біздің жүрегіміздесің сен күнде күнде біздің бөлмеміздесің қай жерде болмай үйретті құда әке сен біздің қасымыздасың біз нағыз сенің киелі қасиетті қуанышты ә, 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 сезімдеріне кенелгіміз келеді әке өзіміздің рухани сезімдерімізді оята көрші құдретті құдай өйткені біз соған мұқтажбыз саған біз сенеміз сен біздің қасымыздасың сен біздің жүрегіміздесің сондықтан керух әке сенің азаттығың болсын біздің әрқайсымызда сол арқылы біздің достарымыз туған туысқандарымыз біздің бауырларымыз қандастарымыз елімізқ әке азаттыққа келеді әке мен соған сенемін соған сыынамын әке олмен аумин аллилуя ал енді